Жолдардағы қауіпсіздік көбінесе жол қозғалысына қатысушылардың әрқайсының мінез-құлқы мен санасына байланысты. Сондықтан, масаң күйде көлік құралдарын басқарушылармен күресті күшейту әлі де өзекті болып қала береді. Алтай аудандық соты әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 608 бабының 1 бөлігі бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы істі қарады. 2025 жылғы 8 қарашада 13:00 шамасында Алтай қаласындағы Бурнашов бульвары бойында азамат масаң күйінде көлік құралын басқарып, оны полиция қызметкерлері ұстады. Сот отырысында азамат М құқық бұзушылық жасағаны үшін кінәні мойындады. Сарапшының қорытындысына сәйкес, азаматтың орташа дәрежелі масаң күйі анықталды. Көлік құралын масаң күйінде басқару фактісі әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамамен, медициналық куәландыру қорытындысымен және істің басқа материалдарымен расталды. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 608 бабының 1 бөлігінің санкциясы 15 тәулікке әкімшілік қамаққа алу түріндегі әкімшілік жазаға және 7 жыл мерзімге көлік құралын басқару құқығынан айыруға әкеп соғады. Сот азамат М-ді 15 тәулік мерзімге әкімшілік қамауға алу және 7 жыл мерзімге көлік құралын басқару құқығынан айыру түріндегі жазаны тағайындады. Азамат М-нің жүргізуші куәлігі орындау үшін Алтай ауданының полиция бөліміне жолданды. Жолдардағы қауіпсіздік жалпы міндет. Қозғалыстың әрбір қатысушысының жауапты мінез-құлқы өмір мен денсаулықты сақтауға көмектеседі.